Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаев Тараз қаласындағы бірқатар білім нысандарын аралады. Білім ұясының жай-күйі мен қызметімен танысты. Алдымен аймақ басшысы Маншық Мәметов атындағы номері 27-ші орта мектепке ат басын бұрды. Іргетасының қаланғанына 80 жылдан асқан білім ордасының ғимараты бүгінде ескіріп тозығы жеткені байқала. 425 балаға арналған бұл мектепте 600-ден аса бала білім алуда. Нысан 3 негізгі корпустан тұрады. Бердібек Сапарбаев мектептегі оқу кабинеттерін аралап, сабақтар барысымен танысты. Оқушыларды әңгімеге тартып, оларды сабақты жақсылап оқып, тәрбиелі, саналы ел азаматы болып қалыптасуға шақырды. Мектеп директоры Азиза Алтынбаева былтырғы түлектердің ұбыты көрсеткіші 93%-ді құрағанын атап өтті. Аймақ басшысы өз кезегінде мектептегі спорт залдарын тиімді пайдаланып, балаларды салауатты өмір салтын ұстауға шақыру қажеттігін айтты. Ең бірінші осындайларды толығымен пайдалану керек. Кешке жақын демалыс күндері келсін, балдар келсін, мына жандақта тұрған тұрғындар келсін, осы жерде ойнасын. Ақтөбеде болса, мысалы Ақтөбеде сіз мектепте нашар болған кезде бізде жақсы типовой мектеп тұр ғой. Соны пайдалану ең бірінші кезекте. Одан кейін барып барамыз. Біз заявка. Бізде ол үшін сол дұрыс болады. Келесі кезекте Бердібек Сапарбаев қаладағы номер 6-шы орта мектепке ат басын бұрды. 610 орынға негізделген бұл мектепте 1000-нан астам бала оқуда. Бұл туралы мектеп директоры Асима Төреқұлова баяндады. Мектептің кабинеттерімен таныстырған ол, спорт залдың ыңғайластырылған екі кабинеттен жасалғанын айтып, қосымша құрылыс ретінде жаңа кен спорт зал салып беруді сұрады. Сондай-ақ ақты залының асхананың жоқтығын, кабинеттердің жетіспеушілігіне де назар аудартты. Осы мектепке құжат жасаймын. Мына мектепті бұзып жаңа мектеп салар, не болмаса егер анау ғимараттар дұрыс болса бір ғимаратын қалдырып қалғандарын бұзып анау орыс мектебі бар ғой, 30-шы мектепке қаймайсың. 30-шы. 30-шы ойдан өткен кәсіпкерлер бойынша сал. 30-шы. Сондағы жасап қасына бір пресс-тур салу керек па? Мен ойласып едім, мына мектеп болмайды. Аймақ басшысы құрылыс басқармасына спорт зал салу үшін құжаттардың бір айда әзірлеп, құрылыс жұмыстарын келер жаңа оқу жылына дейін аяқтауды тапсырды. Ал қалған мәселелер бойынша жауаптыларға зерделеу жұмыстарын жүргізуді жүктеді. Облыс әкімі бұл күні Жамбыл политехникалық жоғарғы колледжінің жұмысымен де танысты. Оқу ғимараттарының шатырын ауыстырып, жатақхананы күрделі жөндеуден өткізу мәселесіне қолдау болатынын жеткізген аймақ басшысы тек құжат әзірлеу шараларын жеделдету керектігін баса айтты. Айгүл Пралиева, Ернар Сатыбалды, 77 News.